Қымбатты достар, эфирді ары қарай жалғастырамыз. Студиямыздың төрінде техника ғылымдарының докторы, профессор, Алматының қоғамдық кеңесінің мүшесі Борис Әлікенұлы Жаппаров ағамыз келіп отыр. Қайырлы таң, аға. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Аман-есен жеттіңіз. Аман-есен жеттік. Тамаша, ендеше біз бастайық. Аға, енді бүгін президенттің жаңа жолдауын жан-жақты талқылап жатырмыз. Пікіріңізді білу үшін өзіңізді арнайы бүгін студиямызға шақырдық. Жолдауды тыңдадыңыз ба? Әрине. Жалғыз мен емес, бүкіл Қазақстан халқы қызығушылықпен осы көптен күтіп, кеше тыңдадық мазмұнын бәрін. Енді қай бастамасы сіздің көңіліңізден ерекше шықты? Негізі қай бастамасынан бұрын бүкіл жолдаудың өзін тұтастай бір халқымыздың, еліміздің осы жақын болашаққа деген мақсат мүддесін көрсететін үлкен бір тарихи маңыз бар құжат деп өзім солай қабылдадым. Себебі әңгіменің барысы 30 жылдық тарихы бар тәуелсіз Қазақстанның жаңа бір кезеңге келіп, осы бүгіннен бастап жаңа Қазақстан моделіне көшетінімізді және ол жаңа Қазақстанның қандай мемлекет болу керек, елдің алдында қандай мақсат тұр, неге қол жеткізуіміз керек, қандай саяси, экономикалық, әлеуметтік өзгерістер қажет етіп тұрған уақыттың, соның бәрін анық, нақты түрде президент өз жолдауында ашып көрсетіп берді. Енді бұл жолдау енді жыл сайын жолдау болып тұрады, білесіздер. Ел басшысы халыққа жолдау жасайды. А бұл жолдаудың ерекшелігі бұрынғы жолдаулардан несі айырмашылығы. Бұл жерде нақты бір экономикалық цифрлер, деректер келтірілген жоқ. Мысалы болды ғой кезінде жолдаулар 2030-2050 деген, бірақ аяғының қалай болып кеткенін әлі де түсіне алмай жатырмыз. Бұл жерде нақты сапалы көрсеткіштерге қол жеткізу керектігі басым түрде айтылды. Жаңа модельдің құрылысы күшті мемлекет, күшті президент, ықпалды парламент, халықтың сөзіне құлақ асатын үкімет деп аталады. Оны енді бұл бағытты президент Тоқаев сайланған күннен бастап осы бағытты ұстанып келе жатыр. Соның ары қарай логикалық бір жалғасын тауып жатыр осы құжаттың ішінде. Және де негізгі оның менің өзіме ұнағаны, жұртшылыққа көбіне ұнағаны пікір алмасу нәтижесінде көріп отырмыз. Бұл мемлекетіміздің демократиялық мақсатты өзінің түп мақсаты ретінде қойып отқандығы. Себебі бұрынғы автократиялық болмаса басқа жүйелерге ауытқу жоқ. Біздің алдымызда тек демократия, халықпенен билік, сол халықтың мүддесі, елдің жағдайы, әлеуметтік жағдайы және Қазақстан халқының бақытты болуын ертең күннен емес, болашақтан емес, мен бүгіннен бастап көргім келеді, соған қызмет етем деген президенттің айтқан сөздері. Енді бұқаралық ақпараттар құралдарының бәсекеге қабілеттін арттыру және азаматтық қоғам институттарының рөлін нығайту туралы, сайлау жүйесін жетілдіру, адам құқығын нығайту жайлы айтылды. Жалпы осы бастамалар жүзеге асса, қоғамда қандай өзгерістерге жол ашады? Бұл біріншіден Қазақстан азаматтарының белсенділігін арттырады. Себебі соңғы жылдары көріп отырмыз, халқымыздың мына мемлекет басқару органдарына, биліктеріне деген сенімі жылдан жылға төмендеп бара жатқан болады оған. Әсіресе мына сайлау жүйесіне, әлеуметтік қорғау саласындағы көптеген мәселелер, көп балалы аналардың мәселелер деген сияқты. Өзі үкімет бір жақта болыптағы, халық екінші жақта қалып қалған сияқты сондай әсер туғызып келген болады оған. Ал енді президенттің жаңағы баса белгілеп отқан мақсаты сол халықтың белсенділігін арттыру, оның үкімет, мемлекет басқару жаңағы істеріне тікелей араласуы. Ол деген мысалы әр азамат барып министрліктің басына отырып алмайды, ол өзінің саяси конституцияда бекітілген құқықтарын пайдалана отырып соны жүзеге асыру мүмкіндігіне ие болуы. Әділ сайлау, өз өкілдерін жаңа парламентке, мәслихатқа, мәжіліске сайлау правосы
жергілікті басқару органдарының жаңағы өкілеттілігін арттыру. Солар арқылы әрбір азамат мысалға өзінің ойын билікке жеткізе алады, өзінің ұсыныстарын билікке жеткізіп, талқыға салып, ұлттық құрылтайдың құрылуы мысалға осы жалпы бұқара халықтың билікке араласуына кең жол ашады деп есептейміз. Тамаша. Енді Абай, Ұлытау, Жетісу облыстары құрылатын болды. Ол бір керемет жаңалық болды. Енді Алматы облысын екіге бөлудің әлеуметтік экономикалық пайдасы қандай болады? Бұл енді біз Алматы Қазақстандағы ресми танылған жалғыз агломерация. Алматы агломерация дейміз. Алматы қаласы 2,5 миллион халықтың саны қазір, жоғары қарада 3 миллионға жетеді деген. Сондай болжам бар. Және Алматының төңірегінде топталған халық. Біз күнделікті осы агломерацияның ішінде тұрғаннан кейін осы кемшіліктерін де көріп отырмыз. Таңғы кептеліс, кешкі кептеліс, қалаға кіріп шығу кемінде 2 сағат уақыт алады. Себебі қалада қызмет жасайтын, еңбек ететін көп отандастарымыз өздерінің тұратын жерлері осы қаланың төңірегіндегі ауылдар, селолар сонда тұрады. Өз жерде жұмыс орны болмағандықтан қалаға келіп жұмыс істеуге олар мәжбүр. Ал енді бұл агломерацияның да басқа толып жатқан мәселелер бар. Мысалы, Алматы халқының азық-түлікпен қамтамасыз ету мәселесі, халықтың енді демалыс орындарына шығуы, кіруі деген сияқты. Сондықтан Алматы агломерациясының мәселелерін оңтайлы шешу мақсатында енді Алматы облысы құрылатын болды, орталығы Қапшағай қаласы. Мынау төңіректегі тұратын ауданның азаматтары өз мәселелерімен Талдықорғанға барып қажеті жоқ. Оңтайлы, мынау оңай. Қапшағайдың өзінің тұрған жері де, оның транспорттық инфраструктурасы да қазір өте жақсы, білесіздер. Алматыдан Қапшағайға көп болса 1 сағаттың ішінде жетіп барамыз мысалға. Оның бәрі сол халық үшін жасалып жатқан мәселе деп ойлаймын. Тамаша. Енді бағана өзіңіз айтып қалдыңыз, аға, жасыратын жоқ. Осы кезге дейін талай жобалар, ауқымды бағдарламалар жасалды, бірақ оның ішінде нәтижелі болғаны да, жүзеге аспағаны да бар. Халық құр сөзге сенбейтін халге де жетті. Енді осы бастамалардың дұрыс асуына қандай да факторлар әсер етеді? Жалпы енді қалай сенімін қайтара аламыз? Енді біріншіден жаңағы бағыт бағдарларымызды мақсатты дұрыс белгілеп отыр. Президент. Ол кісі өзінің көп жылдық мына халықаралық деңгейде жасаған қызметі, жалғыз ғана Қазақстанның жағдайын, саяси, экономикалық жағдайын емес, дүниежүзілік мысалға жағдайға жетік адам. Женевада Біріккен Ұлттар Ұйымының жаңағы филиалын бірнеше жыл бойы басқарды. Сондықтан ол кісі бүгінгі дүниенің жағдайын өте жақсы біледі. Жаңағы елімізге төнген қауіп-қатер туралы айтып жатыр. Одан қандай шығу жолы, елімізді қалай қорғаймыз, экономикасын, әл-ауқатын, халықтың деген сияқты. Және де айтып отырмын, бұл жерде бір белгілі цифрменен көрсеткіштер жоқ. Ол сапалы өзгерістер, ол әр азаматтың өзіне байланысты санасының өзгеруі, оның жаңағы белсенділігінің арттырылуы, соған жағдай жасалуы. Бұл енді ол үшін мүмкіндікте беріп отыр. Себебі енді ел халық өз даусын ашық айта бастайды. Жаңағы ақпараттық құралдарына байланысты беріліп отқан болатұғын жаңа жасалатын жағдайлар, оның барлығы сол халықтың даусын естуге, халықтың пікірімен санасуға күнделікті ауытқып бара жатса, тоқтаңыздар, мына жерде ауытқып кеттіңіздер ғой, бастапқы бағдарламаңыздан деген сияқты. Бұл даусын естіп отқаннан кейін мемлекеттік басқару органдары, билік, үкімет әрине халықтың сөзіне құлақ асуға міндетті болады, былайша айтқан кезде. Тамаша. Аға, көп-көп рахмет. Президентіміздің жолдауын жақсылап талқылап беріңіз, анықтап айтып беріңіз. Енді алдымызда әз-наурыз мейрамы келе жатыр. Өзіңіз, отбасыңызбен бұл мейрамды қалай қарсы аласыз? Енді әрине, енді наурыз жыл басы күн календары бойынша. Негізі көрісу амал күні, ол да ескіде жыл басы болып есептеледі екен, бірақ ол ай календары бойынша. Мына күн календары бойынша наурыз 22-сі жылдың басы. Әрине, әр жылға әр азамат үлкен бір үмітпен кіреді, бір жақсылық болса екен деп ойлайды.
өтіп жатқан болып жатқан қиыншылықтар артта қалса екен, еліміз алға басса екен деген үмітпенен бала шағаң аман болсын, ортаң аман болсын, туған туысқан аман болса екен, ел аман болса екен деген оймен кіресіз. Сондықтан да осы әрбір қазақ азаматтарының әр отбасындағы жаңағы қуаныштар мол болатын болсын, жаңалық алып келсін, жақсылық алып келсін. Президенттің мына жолдауы биылдан бастап, осы бүгіннен бастап іске ассын, соған бәріміз бір кісідей атсалысып, өз болашағымыз үшін, өз мына еліміздің бақыты үшін сол еңбек етуге бірге күш салайық деп айтқым келеді. Рахмет аға сізге. Олай болса, біз де сізді келе жатқан мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Бар жақсылық тілейміз, деніңіз сау болсын. Үстіп еліміздің өркендеуіне, дамуына үлес қосып жатқандарыңыз көп көп рахмет сіздерге. Рахмет. Амандықта жүздескенше. Сау болыңыздар. Таң студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.